Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгінің басты жаңалықтарымен танысып алыңыздар. Серік Ахметовке қатысты бүгінгі сот отырысында Қарағандының бұрынғы әкімі Мейрам Смағұловтың істері қаралды. Жоғары шендіге бюджеттің 10 миллион теңгесін өз қажеттілігіне жарады деген айып тағылып отыр. Облыс әкімі Дубовка елді мекенде орналасқан бекіре тұқымдас балық өсіретін ерекше шаруашылықта болып қайтты. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік, сонымен қатар шошқа асырап, ет өнімдерінде дайындайды. Шахтер ықшамауданындағы Асибай көшесіне жарық шамдар орнатылады. Ал оқулық жетпейтін мектептер 42-ке дейін кітаптарда сатып алуы тиіс. Осы және басқа да мәселелер қалалық мәслихаттың 48-ші сессиясында қарастырылды. Серік Ахметовке қатысты бүгінгі сот отырысында Қарағандының бұрынғы әкімі Мейрам Смағұловтың істері қаралды. Жоғары шендіге бюджеттің 10 миллион теңгесін өз қажеттілігіне жарады деген айып тағылып отыр. Сөздерінше, құрылыс компанияға үйін тегін жөндетуді міндеттеген экс-шенеуіне қомақты соммаға хаузды ретке келтіріпті. Сот отырысы басталмай жатып, үш күннен бері 6 сағаттан белдерін жазбай айыпталушыларын ақтап отырған қорғаушылар, судья Исламхан Есенбаевты денсаулығымызға байланысты демалысқа шығамыз деп қорқытты. Үйткен арқасыз, әрі ыңғайсыз ағаш орындықтардан әбден жалықтық дейді. В плане организации процесса тяжело 6 часов сидеть без спинки стула, не облокотиться, спина болит. Завтра мы все на больничную идем. Обеспечено, пожалуйста, чтобы мы могли хотя бы поменять вот эти лавочки со спинками. Хорошо, нам на этот вопрос будет доведен до соответствующей службы, пожалуйста, чтобы они рассмотрели. 10 минуттық үзілістен соң күні кеше ғана Серік Ахметов пен Бауыржан Әбдішевтің істерін оқыған мемлекеттік айыптаушылар бұрынғы қала әкімі мен Қарағандының коммуналдық шаруашылық бөлімі басшысының істерін қарауға кірісті. Үкіметтің ақшасына қол сұқты деп айыпталған Мейрам Смағұлов қала әкімінің креслосын Қарағанды өңірінің басшысы Бауыржан Әбдішевтен кейін іле босатқан еді. Қылмыстарын жіпке тізген прокурорлар экс-шендінің шаһарды басқарған тұста құрылыс фирмасына тендерді ұтып беріп, өз үйін жөндеткенде көзге түскен дейді. Ал қызметінен шикілікті байқағанда тексерісті басқарған құзырлы органдағылар Смағұловтың мердігер компанияны жалған келісім шарт жасауға міндеттегенін анықтапты. Кутаев Мұрза Ютекс жауапкершілік шектеулі серіктестігінің көмегімен Мейрам Смағұловтың үйін жөндеген, мәселен жертөлесін жөндеп ағаштан хаус салған. Аталған жұмыстарға 9 миллион 953 мың 380 теңге жұмсалды. Өзіне қатысты тексерісін жүргізіліп жатқанын білгенде қылмысын жасыру мақсатында Кутаевқа үйін жөндеу туралы 2 миллион 700 мың теңгеге жалған келісімшарт жасауды тапсырады. Бірақ шеті көрінбейтін айыптардан атышулы Ахметов ісіне қатысты кейбір адамдардың іші пысып кеткен сыңайлы. Тіпті судьяның сан ескертуіне құлақ аспаған сотталушының бірі ұялы телефонында миллион кімге бұйырады ойынын қызу ойнауда. Түскі үзілістен кейін мемлекеттік айыптаушылар металлургия, металл өңдеу, индустриялық паркі, арнайы экономикалық аймағының бұрынғы директоры Анатолий Ессенің де сын қарады. Бұл 21 сотталушының 5-шісі ғана. Бүгінде 230 парақтың 80-і ғана қалды деген прокурорлардың ресми айыптарды оқу жұмыстары аптаның соңына дейін аяқталады деп күтілуде. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ел ішінде іріткі салмақ болған тағы бір лаңкес сотталды. Теміртау қаласында терроризмді насихаттап, ұлтаралық араздықты қоздырғаны және кәмелетке толмаған жастарда қылмыстық террористік топқа тартқан үшін шаһар тұрғыны 13 жылға сотталды. Қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы судья Төлеген Таңсықбаевтың айтуынша, сотталушы Теміртаудағы қоғамдық орындарда терроризмді жақтайтын идеяларын айтып, адамдарды қарулы жихадқа қатысуға шақырған. Теміртаулық тұрғын Жанбек Кебеғұлов жастарда Сириядағы соғысқа қатысуға үгіттеген, бұдан бөлек ол радикалды исламды қолдамайтындарды кәпір деп атап, ұлтараздықты қоздырған деді судья. Сотталушы кәмелеттік жасқа толмаған баланы ұшақпен алдымен Мәскеуге кейін Түркияға жіберген. Ол шекара арқылы Сирияға өтіп, Имарат Кавказ халықаралық террористік тобының құрамына кіреді. Одан бөлек сотталушы тек исламды ұстанатын адамдар арасында аралас жекпе-жектен жаттығу ұйымдастырып тұрған. Сол арқылы ол көпшілікке терроризмді насихаттап, дінаралық алауыздық тудыра жаздаған. Жанбек Кебеғұловқа қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша айып тағылып, судья бұл атышулы іске нүкте қойды. Ол 13 жылға бас бостандығынан айырылып, дүние мүлкі тәркіленді. Қылмыскер жазасын қатаң режимдегі колонияда өтейтін болады.
Облыс әкімі Дубовка елді мекенде орналасқан бекіре тұқымдас балық өсіретін ерекше шаруашылықта болып қайтты. Жобаны іске асырушы Волынский агроөнеркәсіптік кешені. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік сонымен қатар шошқа асырап ет өнімдерінде дайындайды. Бірнеше шаруашылық түрін іске қосқан кәсіпкердің жетістігімен арнамыздың тілшілері де танысып қайтты. Шаруашылықта бекіре тұқымдас балық өсіру осы жылдан бастап қолға алынған. Кәсіптің негізгі мақсаты аймақта балық өндірісін іске қосып, жылына 25 тонна өнім дайындау. Жобаның жалпы құны 150 миллион теңге. Балық шаруашылығы 7 адамды жұмыспен қамтып отыр. Бекіре еті әзірге қаламыздың бірнеше дүкені арқылы тұтынушыларға жетіп отыр. Мамандар облысымыздағы теңдесі жоқ бірегей жобаның болашағы зор екендігін айтады. Мұндай шаруашылық Қарағанды облысында алғаш рет ашылып отыр. Дәл қазір бұл жердегі 12 бассейнде бір жасқа дейінгі 15 мың бекіре тұқымдас балық өсірілуде. Мұнда арнайы циклдық техника қолданылады. Су түрлі тәсілдермен тазартылады. Шаруашылықтағы келесі бағыт биогаздық қондырғы өндірісі. Жалпы құны 350 миллион теңге болатын бастамада алғаш қолға алынып отыр. Жоба аясында жануарлардың атап айтқанда шошқа көнінен биогаз дайындалады. Түрлі процестер нәтижесінде дайын болған газ осы шаруашылықтың қажеттілігіне жаратылады. Яғни бұл айналымдағы өндіріс электрлік және жылу энергиясын беретін биогазды дайындауда су мен энергия шығыны аз жұмсалатын көрінеді. Мы получаем газ. Жануарлардың көңінен дайындалатын биогаз өндірісінде шикізат гидролизаторға жиналып, арнайы құрылған реакторларға жіберіледі. Содан 38 градуста қыздырылады. Одан кейін биогаз дайындалады. Дайын болғанда біз одан 400 киловатт электр энергиясын және 600 киловатт жылу энергиясын аламыз. Кәсіпорында ет өнімдерін дайындап шығаратын цех жұмысын бастады. Шошқа асырайтын шаруашылық өз шикізаттарын өздері пайдаланып, тұтынушыларға дайын тағамды ұсынуға қауқарлы екендіктерін айтады. Біздің өнімдер қаламыздағы және қаламаңындағы елді мекендердегі дүкендері арқылы сатылады. Өндіріс барысында біз тек өз шаруашылығымыздың шикізатын пайдаланамыз. Яғни шошқа кешеніндегі ет, сонымен қоса Ақнар зауытынан құс етін аламыз. Бүгінгі таңда цехымызда 12 атаумен шұжық пен шұжықшалар шығарылады. Облыс әкімі шаруашылықтағы жаңа цехтардың жұмысымен танысты. Айта кетерлігі, аталмыш жоба үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы аясында облыстық үйлестіру кеңесінде қолдау тапқан болатын. Нұрмұхамбет Ханапияұлы кәсіпорындағы биогаз дайындау жұмысына үлкен баға берді. Аймақ басшысы бұл қоршаған ортаны сақтау мен өндіріс шығынын азайтуға септігін тигізетіндігін айтты. Алмас Мұсабеков, Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков Еуразиялық экономикалық комиссиясының өндіріс және агроөндірістік кешен бойынша коллегия мүшесі министр Сергей Сидорский мен және ресейлік BL Group холдингінің президенті Георгий Боспен кездесті. Лауазымды тұлғалар кеншілер астанасын жарықпен қамтамасыз ету мәселесін талқылады. Іскерлік кездесуде екі елдің басшылық өкілдері электрлі өндіріс саласындағы жаңа технологияларды талқыға салды. Шетелдік қонақтар өздерінің бұл саладағы тәжірибелерімен бөлісті. Олар Мәскеу қаласын мысалға келтірді. Онда барлық электрлі құрылғылар бірыңғай жүйе арқылы басқарылады екен. Дәл осындай жүйе бойынша жұмыс істеуді Қарағанды қаласына енгізуге ұсыныс жасады. Бүгінгі біздің кездесуіміздің өзі жүйелік сипаттамаға ие. Біздің қазіргі негізгі жұмыс жасап жатқан бағытымызда өндірісті дамыту бағыты болып отыр. Алдағы 5 жыл уақыт ішінде сала бойынша әріптестік қарым-қатынастарды жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Бұл ортақ жүйелік құжат болмақ. Кездесу барысында коммуналдық шаруашылық аумағындағы энерготиімділік жайттары қарастырылды. Сондай-ақ BL Group Holding ұсынған жоба бойынша, өндіріс бойынша құрал-жабдықтарды жеткізу, монтаж және жарықтандыру жүйелері арқылы техникалық құралдарды жеткізу мәселелері де назардан тыс қалмады. Баға мәселесі қалай болмақ? Шығындар жағында ескеру қажет. Заманауи технологиялар электр желісін үнемдей отырып, жарықтандырудың шығындарын азайтады. Бұл өте маңызды тарау, қалалық бапта да жазылған. Арнайы кездесу барысында шетелдік қонақтармен әрі қарайғы әріптестік жұмысы бір жылға қойылатын болып шешілді. Әзірге екі елдің өкілдері де бір шешімге келді. Олар Қарағанды қаласы бойынша электр желілерін қайта қалпына келтіру мәселелерін ұйымдастыру бойынша кеңестер беруді бірігіп жүргізуді қолға алатын болды. Меруерт Балкиева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтер ықшамауданындағы Осевой көшесіне жарық шамдар орнатылады. Ал оқулық жетпейтін мектептер 42-ке дейін кітаптарды сатып алуы тиіс.
Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мүгедек жандарға да қажетті жағдайлар жасамақ. Осы және басқа да мәселелер қалалық мәслихаттың 48-ші сессиясында қарастырылды. Кезектен сессияда депутаттар ең өзекті болып саналатын 2015-2017 жылдарға бағдарланған қала қазынасын талқылады. Қаржы кодексі бойынша биылғы жылдың бюджеті қысқартылған. Бұл мәселе экономикалық жағдайлар мен қазынада қалған қаржыны есептеуге байланысты туындаған. Белгіленген қала бюджеті бойынша трансфертті қаржы 596 миллион 76 мың теңгеге өзгерді. Бұл қаражат тұтынушылар мен ішкі жағдайға байланысты 39 миллион 540 мың теңгеге қысқартылды. Инвестициялық бағдарламаларды дамыту жобалары 635 миллион теңгеге көбейді. Сондай-ақ шығыстарды үнемдеу мемлекеттік сатылымның нәтижесінде өзгертілді және 2015 жылдың 7 айында қаржы есебі белсенді жүргізілді. Мектеп оқушыларына бөлінген қаржыға оқулықтар және техникалық құрал жабдықтар алынбақ. Шара аясында бірінші сыныптар «Менің елім Қазақстан» кітабымен қамтылады. Сонымен қатар саябақтар мен алаңдар Восток үш ықшамаудандарында ауылдар мен жолдарда жөнделеді. Орталық саябақ пен Шахтер ықшамаудандағы Асевой көшесіне жарық шамдары орнатылады. Жол қауіпсіздігін сақтау мақсатында Теміртаудың жолына және Кастилла мен Мұстафин көшелерінің қиылысына бағдаршам қойылмақ. Оған қоса қала жолдары жөнделіп, шұңқырлар бекітіледі және арнайы белгілер қойылады. Сессия барысында бұл жұмыстарға қала қазынасынан қаржы бөлінді. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі әлеуметтік жұмыскерлерге жеңілдікпен жолақы билетін қарастырып, мүгедектерге көшеде жүріп тұруға мүмкіндік туғызу қажет. Мәдениет және тілдер бөлімі хайуанаттар бағын жөндеуді бақылауға алсын. Қалған қаржы басқа да әлеуметтік бағдарламалар мен қаланы абаттандыруға жолды жөндеуге жұмсалмақ. Кезектен тыс 48-ші сессияда депутаттар әкімшілік органдармен бірге кеңестік жиындық органдарда жер телімдерін аукционға қою мәселелерін де талқылады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері облысымызда 44 шетелдік азаматтың көші-қон ережесін бұзғандығы анықталды. Тәртіп сақтамағандардың қатарында ұсақ бұзақылық жасағандар да бар. Осыған байланысты облыстық көші-қон полициясы мен ішкі істер желілік басқармасы құқық бұзушылықтың алдын алуға байланысты акция ұйымдастыруда. Тамыздың 10 мен 15 аралығында Қарағанды Сұрыптау станциясындағы жол жүру бекеттерінің айналасы бақылауға алынады. Тамыздың 4-сі мен 6-сы аралығында облыста мигрант атты профилактикалық шара өткізілді. Осы аралықта 3 тәртіп бұзушы анықталған екен. Шетелдік азаматтардың арасында виза мерзімінің өтіп кеткендігі, құжаттарының дұрыс болмауы жиі орын алатын көрінеді. Олардың кейбіріне ескерту жасалса, көп уақыт құжаттары дұрыс рәсімделмегендерге айыппұл салынып, өз елдеріне жіберіледі. Құрметті шетелдік азаматтар, Қазақстан аймағында еліміздің заңын лайықты дәрежеде сақтауларыңызды сұраймыз. Заң аясында жұмыс істеу сіздердің қауіпсіздіктеріңіз бен еліміздің тыныштығы үшін де аса қажет. Қарағанды Сұрыптау станциясының әкімшілік полициясы қызметтік учаскелерінде ағымдағы жылы 50 рейд жүргізіп, 20 тәртіп бұзушы арасын тіркеген. Олардың арасында ұсақ құқық бұзушылық пен маскүнемдікпен ұсталғандар жиі ұшырасқан. Бұларға әкімшілік жазамен айыппұл салынып, кейбірі белгілі мерзімге дейін уақытша қамауға алынған. Қазір біз осы таңда бірлесе Қарағанды көлік прокуратурасы, Нұр Отан партиясымен бірлесе жұмыстар істеп жатырмыз. Құқықтық санасы мен негізгі мақсатты халықтың арасында тәртіпсіздік және ұсақ құқық бұзушылықтарды мүлдем төзбеушілік қағидатын қалыптастыру болып табылады. Былтырғы жылмен салыстырғанда ТМД елдерінен келетіндер арасында құжаттарын дұрыс толтырмағандар көптеп кездесуде. Қазақстан заңын сақтау шетелдік азаматтардың елімізде емін еркін жүріп тұруы үшін өздеріне тиімді, дейді тәртіп сақшылары. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар бүгін халықаралық жастар күнін атап өтті. Қаламыздағы орталық мәдениет және демалыс саябағында жастар флешмоб өткізді. Олардың бастамаларына шаһарымыздың басқа да тұрғындары қатысты. Белаңда біздің арнамыздың түсірілім тобы да болып қайтты. Орталық саябақта бүгін жастардың саны ерекше көп. Аз ғана уақыт ішінде ұлдар мен қыздар жиналып, халықаралық жастар күніне орай флешмоб өткізді. Мұның куәгері болған қаламыздың қатардағы тұрғындары да жастардың бастамасынан шетте қалмады. Олар да биге қатысып, белсенділік танытты. Негізі қалада біздің көбінесе ондай қатты шара ұйымдастырылып қоймайды, бірақ біз өзіміздің достарымызбен жиналып, боулинг ұйымдастыруға не болмаса әртүрлі қайырымдылық акциясын көбінесе ұйымдастыруға тырысамыз. Шараны ұйымдастырушы жастар бастамашылығы орталығының қызметкерлері акцияға үлкен дайындықпен келген көрінеді. Тіпті би қимылдарын дайындау барысында шеберлердің кеңесіне де жүгініпті. Қаламыздың белсенді жастары өз құрдастарының жалқаулық пен жайбасарлыққа бой алдыруына әлеуметтік желілер кінәлі екендігін айтады.
Бүгін бізде үлкен мереке болып жатыр қаламызда. Бұл мерекеден әрине Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының Қарағанды облысындағы осы жастар бастамашылдығының орталығы да тыс қалған жоқ. Бұл мерекені атап өтуге біз барша осы жастарды шақырдық. 12 тамыз күні әлем бойынша халықаралық жастар күні аталып өтіледі. Атаулы күнді 1999 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы ресми түрде бекіткен болатын. Ұйымдастырушылардың сөзіне сенсек, осындай шаралар бүгін еліміздің барлық аймақтарында өтілетін көрінеді. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаппасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс тұрғындарының назарына тамыздың 13-ші жұлдызында ауа райы күрт суытып, кей жерлерде бұршақ аралас жаңбыр жауады. Секундына 15-20 метр секунд жылдамдықпен жел соғады. Сондықтан Қазгидромет қызметкерлері мен төтенше жағдай мамандары оқыс оқиғалардың орын алмауы үшін қала тұрғындарын абай болуға шақырады. Бүгінге айтар өзекті мәселелер осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.